Өзі қатар балалар менің көкем деп сөз бастағанда, ол да әкесін ойлайтын. Ойлағанда көз алдына шашын шалқайта қайырған кең маңдайлы кісі елестеуші еді. Күлімсіреп төрде отыратын. Аузынан әлдебір сөздер шығады. Есінде көмеске елесі ғана. Бұлаңғытқан әке бейнесіне ұмтылып, сөзін ұққысы келеді. Әкесі сөйлей береді. Бұл бірақ естімейді. Сонда әкесі не айтты екен? Кең маңдайлы кісінің кейде гармон созып шалқитын сәттері болатын. Ал қазір әке дейтін бейтаныс адамның құлаштап созатын гармоны қоңыр шифонердің үстінде үнсіз тұрғалы қашан. Бала гармонның қатпарын жазып, ішіне үңілетін де, әкем осында жасырынып отырған шығар, осында оның жаны тұрған шығар деп түсініксіз қиялға да берілетін. Әкесін бала кезінде көп іздейтін, анасының әңгімелерінде іздейтін. Кейін ол әдетін ұмытты. Үлкендер жағы бұның әкесін еске алып, ғибаратты әңгімелер айта бастаса да, ол кісі сондай болған ба дейтін де қоятын. Өйткені оған енді әке бейнесі мүлдем жат еді. Сөйтіп анасының құшағында өсті. Сәби періште, ол шақалаққа жарық дүниенің тылсым құдіретін сездіргеннен кейін қайтып кетеді. Адамның сәби болып өмір сүрмейтіні содан, ал шақалақ жетіліп, маңдай сүйегі бекегенде есі кіріп, ата-анасын танитын. Бала да анасын 2-3 жасында анық таныды. Ерке еді. Ерке екенін ғана білетін, бірақ ештеңе ойламайтын. Бір күні басы орасан үлкен, адырақ көзі тас төбесінде ойнаған кісі келіп, анасының жанында аржалақтап отырып алды. Бұған ақбор кәмпит берді, жауырынан қақты, алақаны жалпақ, әнжімді екен. Аздан соң шолжаңдап, малдас тұрған ағаның алдында көлденең түсіп жатып алған, ұйықтап кетіпті. Оянғанда анасының жылап жатқанын көрді. Баланың іші қалтырап, анасын алғаш рет жатсынғандай күй кешті. Өйткені анасы жыламайтын, күлімсіреп жүретін. Ал мынау ұзын бұрымы ретсіз тарқатылған, иығы жартылай жалаңаш бөгде әйел. Бала кешегі адырақ көз ағаны да жек көріп тұрды. Содан кейін оған дүниедегі бар жамандық пен жаман адамдар адырақ көздің ұсқынына ұқсап кете берді. Мектепке жаңа барған кезінде сезімтал бала жақсы оқып, анамды қуантайыншы деп ойлайтын. Жақсы оқыды, тіпті кілең беске оқыды. Үздік оқушы ғана емес, белсенді оқушы болды. Анасы сонда шат жадыман күйге бөленетін, шаттық кешетін. Ана жүрегіндегі қуанышты көзінен көріп бұл да қуанатын. Иә, ептеп мақтанатын. Мама, мен үлкейгенде бастық боламын. Көресіз, екеуміз қалада тұрамыз. Жылдық оқу маусымы аяқталған сайын мақтау қағаз иеленетін ұлын ыстық омырауына басып, айналып толғанған анасы, сен менің үмітімсің, шырағымсың дейтін. Бала мектепті алтын белгімен аяқтап, алыс шақырға аттанғанда, қара жолдың бойындағы талда бүрген, қара шашы желке тұсында түйілген, ашаң жүзді жас әйел ұмсынып қала берген. Менің анам қандай әдемі, менің анамның көзіне ұқсайтын бір сұлуды әкеліп, қолына қондырам, келін қылам деп іштей ой түйген ол, белден белге асып, жіңішкері үзіліп барып көкжиекке сіңетін сүрлеу соқпаққа түсті де, артына қарай ұзап, көз ұшында қара ноқатқа айналды. Ол таңдаған мамандығы бойынша оқытатын әйдік оқу орнының есігін еш кедергісіз ашты. Ауылына қоңырау шалды, анасын қуантты. Қайран шешем, қуанғанда басыңдағы жаулығың сусып кетуші еді, көңілің өсіп, көрші көлеңді бір шәугім шайға шақырып та алған шығарсың деп жымиды мейірленіп. Курстан курсқа өтер кездегі демалыс уақытын пайдаланып, анасына үзбей келіп кетіп жүрді. Анасы жадырап қарсы алатында, сәл жабығып шығарып салатын. Ақылың бар ғой, жастықтың мастығына ұрынбағайсың, аман бол. Менің сенен басқа сүйенер кімім бар дейді анасы. Ал менің сенен басқа кімім бар дейді ұлы. Оқуын тәмам қылған соң, мамандығына байланысты қосымша білім іздеп, қызмет орнын таңдап, анасын бірер жыл сарықтырып қойды. Бірақ көпке созбады. Ортаңғы курста көңіл жарастырып, тілек қосқан ғашығына жұп құраудың жайын айтты. Жалғыздығын, әке деген айбарлы тұлғаны көрмей өскенін, жанашыр жақынның аздығын, анасының құба төбел, қоңырқай ғана тіршілігін қала берді. Сынық мүйіз қара сиыр мен тор биеден өзге қорасында қара құраның жоқтығын да жасырмай жайып салған. Үйіміз аласа, шатыры жұқа, толассыз жаңбыр жауса, тамның қабырға сылағы босап қалады дегенді де айтты. Осының бәрін үнсіз тыңдаған қалыңдығы, ауылда тұрсақ, жаңадан үй салармыз, қалаға тұрақтасақ, анамызды көшіріп алмаймыз ба деп жымиды.
қалыңдығының бәденді жылы жүзі күлгенде бетінің ұшы шұңқырланып оймақтала қалатыны анасына ұқсайды екен. Ауылға қол ұстасып барған ұлы мен келінін самайына күмістің күнжімді буы жұққан, көзінің айналасы ұсақ, майда жімдер торлаған ана қарсы алды. Ізетті, тәрбиелі келінін көріп, ғазиз ана түлеп сала берген, барын шашып той жасады. Тойда маңдайы жарқырап, қуанышына құтты болсын айта келген ағайынның ортасында нұрланып отырды. Той тарқаған соң, қазан ошақ жаққа әдетінше жүгіріп кетіп, келіннің жолына көлденең кеп қалғанына қысылып, ол үстінен ұялып та жүрді. Сіз енді ас суға араласпаңыз, бәрін келініңізге тапсырыңыз деп кеңес айтты ұлы. Анасы ұлының сөзін қостады. Бірақ жат жұрттың баласы ғой, шаруаны дөңгелентіп әкеткенше қасында болып жөн көрсеткенім артық емес деді. Анам әлі жас екен, қайратты екен. Оның үстіне қасиет тұтқан қазан ошағының басынан бір күнде қайтып қол ұшсын, келіннің тәрбиесіне алып, бауырына басқаны дұрыста шығар деп ойлап, ұлы үндемеді. Жылдар бірде аяңдап, бірде арындап, бірге жерге ұзап кеткен. Іргетасы биік құйылған қос қабатты ақ сарайдың ауласында күн шуақтап қарт әже отырды. Бақытты әже, бау-бақшалы, зәу-зәуатты немерелі әже. Қарт әже немерелерінің бірінің атын атап шақырса, бәрінің есімін түгел түзеді. Ай, Тәуміріс, Мәнсүр, Әлнұр, Әйлин, ой, Құдай-ай, кім едің әлгі? Құбылай, бері мұнда келші. Кейде бұлардың қатарына баласы мен келіннің аты да қосылып кетеді. Әже немерелерін емшектен шыққан соң-ақ етегіне салып алатын. Бірін жетелеп, бірін арқалап, бәрін өзі өсірді. Немерелерінің үлкені әнімін отау құрмақшы. Ең кенжесі Айлин де бірер жылдан соң мектепті тәмамдайды. Немерелерінің қаз басқан кездерін ойлап отырып, кейуана өз баласының балалық шағына да әрегідік сапарлап қайтатын еді. Бүгін де сөйтті. Құрсағына шарана біткенін білгенде толқып, тебіреніп қуанған есінде. Іле-шала сәбиімді дүниеге қайтып әкелемін деп қатты қорықты да, мұндай хал барлық жас ананың бойында болады екен. Оны кейін білді. Ал дәрігерлерге барып, қаралып тіркеуге тұрған кезде естіген сөзінен жаны жаман шошыды. Баланы өздігіңнен туа алмайсың, жамбас сүйегің дұрыс жетілмеген. Жалпақ тілмен айтқанда жатырыңтар, баланың бас сүйегі қысылып қалуы мүмкін. Осы жайды кең құрсақ жеңгелерінің біріне құпиялап білдіргенде анау шоршып түсті. Ойбай, ол деген сұмдық, баланың бас сүйегі қысылып шапталып қалса, оны туу қайда, жаның аман қалсын деп. Көп әйелдің баладан қайтатын себебі сол. Баланың мәнісі бола жатар, басыңның амандығын ойла, түсік жасат. Мына сөзден жүкті әйелдің жүрегі мұздап кетті. Өне бойынан қан жүрмей, әлде бір темір құрсау түскендей тітікенген, әл дәрмені құрып құлап та қалған. Ол осылайша бар мен жоқтың арасында есеңгіреген күндерді басынан өткерді. Ешнәрсеге зауқы жоқ, тәбеті де жоқ. Жатырында ұйыған қанға жан бітіп, аяқ-қол біліне бастаған тіршілік иесі біресе қуантып, біресе қуартып, әрі сәрі қылды. Сондайда екідай күйін жасырып, ерінің алдында күлімсіреп күлген болады. Күлсе, ішінде қайғы жамылған біреу үнсіз күрсінеді. Сөйлесе ар жағынан самбырлап, олдай солей жөнелетіндей құтын қашырады. Сонда ана тапжылдырмайтын талдаудың алдында тұрғанын түсінді. Не өлім, не өмір. Өмір сен әрине ғажапсың, нұрлысың, тәттісің. Сені дүниенің қандай асылымен айырбастауға да болады екен. Болмай ма екен сол өзі. Жаратқан ең жарылқап алдыңнан бейіштің раян қақпасын ашып тұрса да, сені тастап кету мүмкін бе? Сені өмір дүниеге әкелетін бейкүнә, ертең кім болатыны тіпті беймәлім жан үшін қалдырып, қиып кете бару күнә да шығар бәлкім. Бірақ апырау, бірақ бүйрегін бүркілдетіп жатқан сәбиінің не күнәсі бар? Бұл көрген күн сәулелі дүниені, жап-жарық әлемді, таң нұрын ол да көруі керек қой. Ол да өмірдің ащы тұщысын татып адам боп, адамдардың қатарынан ғұмыр кешуі керек. Жан бітіп талпынған тіршіліктің басталмай аяқталғаны, шырқалмай үзілгені зауал емес пе? Пешенесіне жазылғанын көрер. Қайткенде ол бұ дүниенің көш керуеніне ілесу керек. Ал мен оған ғайыптан қосылған жолдас болып жанында жүремін. Анасы жетімді менің рухым жебейді. Ана ажалды таңдады. 9 ай 9 күннің межесі толғанда толғақ қысқан ана дүниеге қош айтуға бекінген. Сәтін салып аман-есен босанды. Аман-есен қол-аяғын бауырын алды. Бірақ қатты арып қалжыраған еді. Сүйек-сүйегін босаған жігі орнын тапқанша балпанақтай ұлым белі үзіліп,
білегі талып әрең көтеріп жүрді. Анасының омырауындағы сүтін қомайғай ол бір емгенде-ақ сарқып тауысатын. Арада күндер өтіп торсық шеке ұлы тез ширап өсіп келе жатты. Қызыл сақа боп ұйқыға ұйықтайтын жүргектегі бос мойын бөпелерге ұқсамайды. Ширақ, қарашығы тып-тынық көздерін ашып алған. Бұның кезінде балаларымыздың жылбысқыланған қабағы жабылып, көзінің орнында сызық қана көрінуші еді. Мынаның жанары жайнап тұр, Құдай-ау деп қатындар таңдай қағатын. Қатар отыра қалып бала емізгенде жас босанған кейбір әйел омырауындағы өз баласын ұмытып, бұның ұлына қарап иейтін. Бала деген осындай сүйкімді, әй болсашы. Көңілі нілденіп, кеудесіне түйін байлаған қыздар да осылды көтеріп, ойнақтары қымырлана қышып сүйгенді ұнататын. Жеңеше, сүйіп қосылғандардың баласы сүйкімді болады екен. Сол рас па деуші еді олар. Сондай сөздермен көздер ауыр тиді ме, бір күн ұлы көгеріп сазарып талды да қалды. Ауа жетпегендей танауы қусырылып, көзінің қарашығы жоғары тартылып шалқалай берген. Мына бір жерім ауырады деп айтуға тілі жоқ. Сәбиінің дәрменсіз күйіне күйініп, дәрменсіз ана зар еңіреді. Өледі-ау, өлтіріп аламау деген ой сумаң қағып, ес ақылынан айырды. 9 ай көтеріп толғатып тапқанда жеткен осы ма? Азғана мейірленіп, азғана күн аналық дәурең сүргенде көрмегі осы болғаны ма? Шарасыз ана жанын қоярға жер таппай, есіктен төрге, төрден есікке жүгірді. Алақанын жайып Аллаға жалбарынды. Қыстығып, булығып, басын бесікке ұрып жылады. Сол кезде ғой 14 құрсақ көтеріп, бәрін дін аман өсірген Аймен әженің кіріп келгені. Аймен әже табалдырықтан зекияттады. Осы күнгі қатындар бала таппайды, бала тапса баласын құндақтап сақтайды. Жөргектен босат баланы. Сосын қойнына сап ала келген жарты құты балды қолына ұстатып, мынаны тездетіп жылт деп бұйырған. Көгеріп талып демі үзілуге таяған сәбидің жөргегін жайып алған Аймен әже, бисмилля, менің қолым емес, Бибі Батиманың қолы, деді де сәбидің қара табанынан бастап көк желкесіне дейін ыссы балмен ұзақ ысқылады. Арқасын кішкентай жауырында балмен сылады. Кенет шекелігінен мөлдіреген қос тамшы ыршып шыққан сәби терең күрсініп барып титтей танауынан дем атқан. Артын шәңгәлап шәт желегей жылаған. Кәдімгідей үлкендерше көзінен жас сорғалап жылады. Аймен әже күлді. Ашуынай жаманның ашуы қиын екен өзінің. Сосын сәбиінің төніп түскен бұның иығынан тартып тоқтатқан. Бала көзігіпті. Көз балаға қара жел боп тиіпті. Бауырын көтеріп жүріп кеткенше аурушаң болуы мүмкін. Содан аман өтсе, ары қарай алаңдама, ұлыңды ұзақ өмір сүреді. Иә, ол 4-5 жасына дейін жиі ауырды. Іші тоқтамай өтті. Үстіне қара жара қаптады. Бөрткен басты. Жүріп келе жатып бойын теңшей алмай жығылып қала беретін болды. Кеш тіседі. Тілі кешігіп шықты. Балпанақта еді, етінен тез арып, сылынып қалды. Әлжуаз, әлсіз бала үнемі қымтап киіндіріп қоймасаң, құс қанатынан тоңып мұрттай ұшатынды. Сондай көк жасық ұлды пәруана болып жүріп жеткізді әйтеуір. Ерте дүние салды. Жайсаң жан еді. Марқұм сылқылдаған сері жігіт еді. Әнді қалай айтатын, гармонды қалай тартатын, дүниені думанға бөлеп, айналасына шуақ шашқан асыл ер таң алдында түсіне енген қызыр бейнесіндегі жарқ етіп көрінді де бір-ақ күнде ғайыпқа сіңіп бақиғаттанды. Алпамсадай жігіт аяқ астынан дүние салғанда айнала жұрт аза тұтып ақыра қайғырды. Ажалдың басқан емес, тап қасында ойнап күліп жүрген некелі жарын жетектеп кеткеніне сене алмаған жас әйел қатарынан бірнеше рет талып құлапты. Бір есін жиғанда суқаны сүймейтін адырақ көздің кеудесіне басын сүйеп жылап тұр екен. Анау бауыры езіліп, қаза үстінде қан жұтқан адамға ұқсап еңкілдеп қояды. Қара ниет неме, күйеуіне қарадай өшігіп, сыртынан ғайбат сөз айтып дұшпандық істеп жүретін сұмырайдың нақ өзі еді. Сұңқылдай қалуын қарашы. Әйел сонда пенде баласының алдында төменшектемей, азаматтық арына дақ түсірмей, өмір сүрген есіл ері үшін, ерінің соңынан ерген қарасы, қара тұяғы ұлы үшін еңіреп езіле бермеу керектігін түсінген. Түсінгенде белін бекем буып еңсесін тіктеген. Марқұм күйеуімен жағаласып, алысып ақыр дегеніне жеткен жауымен күресу үшін де қайратына мінген. Адамның ең аяулы сезімін аямай таптайтын, достың достық ниетін, адалдың адам пиғылын қабыл көрмейтін өркеудемен енді нәзік әйел майданға шықпақ. Солай болды да, күйеуін жер қойнына тапсырған соң бірер күн өтпей жас сұлу әйелдің екі алақаны күлдіреп, бір қабат терісі сылынып қалды. Тәңір-ай, бұрын күрек, айыр дегенді қолына ұстап олай тұрсын,
Қайсысының қайда жатқанын білдім екен десеңші. Тамыздыққа ағаш қалай жарылатын еді? Отын су қайдан келетін еді? Қарасаң келгір анау қара сиыр мен тор биенің қыстық азығы, жем шөбі қораға қайтып жететін еді. Соның бірін білдім екен бұл байқұс. Ішім жемнің де аз күнде түбі көрініп қалған. Осының бәрін еркек шіркін білдірмей тауып жүре береді екен ғой. Қаралы жесір қарап отыр.